Кайырлы күн. Бирнеше айга міндетті жарналар мен аударымдарды бір төлем құжатымен төлеу. Егер зейнетақы жарналарын, әлеуметтік жарналарын немесе ОСМС жарналарын бірнеше айға, бірақ бір төлем құжатымен төлеу қажет болса, біріншіден біз жарналар аудару тізімдерін әр ай бойынша құрамыз. Мысалға, мамыр айы бойынша бізде бар, маусым айы бойынша жаңадан екінші құжат ашамыз. Және шілде бойынша. Енді шығыс төлем тапсырмаларына кіреміз. Зейнетақы жарналарын аудару түрімен төлем тапсырмасын құрамыз. Реквизиттерді толтырамыз. Және кестелік бөліміне тізімдерімізді қосамыз. Міне осындай жолмен біз ай бойынша бөлінген төлем тапсырмасын құрдық. Егер 1С бойынша сұрақтарыңыз бар болса, немесе жаңарту қою керек болса, 1С франчайзи фаворит компаниясына хабарласыңыз.